Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін біз мата ойнайтын боламыз, яғни өзіміздің серверімізде Welcome to Казахстан, яғни вот такая мата деген серверімізде ойнайтын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет, лайк-класс каналға тіркеліп отқандарыңызға өте-өте ризамын. Бүгінгі біздің ойнымыз не жайында болмақ, достар? Бүгінгі біздің ойнымыз кішкене обнова жайлы болмақшы. Достар, смело лайктарыңызды басыңыздар, және біздің сервердің төменде IP-адрестері бар. Келіп ойнаңыздар, достар, өте керемет обновалар болды, яғни қазір барлығын айтып өтетін болам, достар. Мытадан да көп видео шыққан жоқ, сондықтан давайте мытадан да видео шықсын десеңіздер, смело лайктарыңа басыңдар. Бұл айдап келе жатырған Мерс, бұл Майбах деп аталады, достар, Мерседес. Өте керемет, достар, қараңыздар, өте әдемі. Бұл Майбах Мерседес салонда салынды өткенде. Қазір барлық машинаны көрсететін болам. Достар, біз қазір Европа салондамыз. Майбах тұра берсін, есік ашылып. Өте керемет Майбах, қараңыздар. Өте әдемі. Барлығы өте керемет. Так, Европа салонда қандай машиналар салынды? Қазір мен бірді-бірден көрсететін болам. Subaru салынды, импреза, яғни бұған тюнинг қабылдайды, бұны апарсаңыз болады. Енді және Audi RS8, достар, RS8 бұрыннан бар, Grand Cherokee-де бұрыннан бар. Porsche Panamera өзгерді, достар, қараңыздар, өте керемет жаңа Panamera, бұл өте әдемі. Және Range Rover бұрында өткенде салынған болатын, бұған да тюнинг қабылдайды. Және қараңыздар, Dodge Challenger Demon, яғни қараңыздар, өте керемет машина. Бұл форсажда бар осы машина. Алыңыздар осы керемет машина. Міне, Европа салонда осындай көліктер салынған болатын, достар. Әй, мына есігін ашып кетедім ғой мен. Так, бізде қазір барлық машинаны мен сатып алған шығармын. Қазір оларды кейін көрсететін боламыз, достар. Енді біздер қазір сосын, достар, радарлардың барлығы көбі алынды, достар. Бұрын радар көп еді ғой біздің серверде, F11-де. Қазір радарлар, қараңыздар, қызыл мен точкалар, қараңыздар, тек кейбір мосттарда сондай жерлерде бар, достар, радар. Қазір енді смело жүруге болады. Енді алдағы уақытта жұмыс тартсалатын боламыз. Біздің төменде IP адресіміз бар, достар, кіріңіздер. Жаңа-жаңа тыныстар, жаңа ойындар, жаңа нелерді ойнағанша, достар, біздің матаны ойнаңыздар. Мата смело, достар. Бірінші IP және екінші IP сервердің IP-лері бар, достар. Мына жерде радарлар бар еді, барлығы жоқ. Міне қазір басасыңдар, қазір рахат. Соны енді келесі де жұмыстар салынатын болады. Әзірше, әзір мен сіздерге өте керемет нелерді көрсетіп алайын, достар. Өте обноваларды көрсетіп алайын. Бұл жақта ВАЗ салоны бар, міне стадионның қасында. Бірақ ВАЗ салонда ешқандай өзгеріс жоқ. Жигули анау мынау. Сосын, достар, біздерде развал салынған болатын, яғни дрифт жасайтын настройкалар салынды. Сосын оларды да қазір көрсететін боламын. Кеттік, бірінші біз Мерседес салонына барайық. Мерседес салонына барғасын сіздерге барлығын үйрететін боламын, достар. Так, бұл жақта Мерседес салоны ана қалада. Бұл жерде міне радар бар, абайлау керек бұл жерден. Және кеттік. Мына жерде де мосттарда да радарлар болады, достар, қараңыздар. Бұл жерде газды қатты келмеңіздер. Төлейміз. Әй, мен төледім ғой. Мә, бізде қаражат жоқ екен ғой. Ой, бұл позор, позор. Нанғараңыздар, қаражат жоқ бізде. 5000 теңге жоқ. 0 теңге дейді ғой бізде. Ұят, позор ай. Кеттік. Так, есігі жабық па? Ой, позор, мынау майбақпен жүріп не ғып жүр деген шығар ана КамАЗ. Мә, жынды ма, кетей? Қуат екен ғой менің майбағыма жарысып, ащы деп па? Шынды екен ғой мен деген. Өзім зорға жүргенде ақшам жоқ, көк түйінім жоқ, бірақ майбағай дейміз астымызға, қараңыздар. Ай, қатырып тұр ғой. Так, бұл жерде де радар бар, абайлау керек. Ой, төңкеріліп қала жаздадым ғой. Так, міне, мына жерде радар бар. Бұл жерден де абайлаңыздар, достар. Қалдым ба не мен? 93-пен түсіп қалыппын ғой, кешіре салса болады ғой. Бір 3 сат асыр жіберіппін, 3 жылдамдық. Кеттік біз Мерседес салонына барайық, достар. Өте әдемі, және 5-пен ішін қарауға болады. Іші шіріп жатыр екен бұл майбақтың спидометрі. Зато мына жақтар качественный сияқты ғой. Ой, жоқ, шіріп жатыр екен майбақтың іші. Зато бірақ сыртта виды әдемі, достар, қараңыздар, виды өте керемет. Және бұл жақта жол жабық, біз мына жерде матрица жасайтын боламыз, қараңыздар. Оу. Кешіріңдер, достар, кешіріңдер, бүйтіп өтіп кетеміз. Міне. Майбаққа қор болды, ойбай, майбағым ай. Міне, өйстіп өтіп кетесің ана жерден. Сіздерге үйреттім, міне, қарап алыңыздар енді. Так, вау, өте керемет. Мерседес БМ салоны мына жерде. Қараңыздар, дәл судың үстіне салынған.
біздің серверлердің IP адресі төменде болады. Осы видеоның астына келіңіздер, ойнаңыздар. Мата жаза алмай жүргендер болса, VTK группасына қараңыздар. Посттар шыққан болатын, өткенде мата жазылатын, қалай жазатын. Немесе менің осы немде бар, достар. Видеоларымның арасында бар. Осы YouTube каналымды қараңыздар. Мата жазу деп іздеңіздер. Барлығы түсінікті, достар. Ой, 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 мынау не істеп отыр? Мен лестницаға мінәлмей жүріп қой. Так, бұл Mercedes салоны. Mercedes салонда не өзгеріс бар? Бұл жерде Лупарик бұрынғы, және ешкі бұрынғы. Бұл жерде міне Брабус, достар. Кабан салынды. Өте әдемі, қараңыздар. Өте керемет Брабус, және 221-лік. Бұл жерде Mercedes S63 AMG алынды, және тағы да 1-2 Mercedes-тер алынған шығар. Және банан, яғни банан дейді, осында E63 бар. E63 алсаңыз болады. Бұған бұл өзгерді, достар. Бұның алды енді Брабус болады. Тюнингке апарсаңыз көресіздер. Және бұл 222-лік, бұ да тюнинг қабылдайды, достар. Тюнингке апарсаңыздар, бұнда Брабус қолға болады, бампер салып. Міне жаңа менің астымдағы Майбах. Вау, өте керемет па. Және GT AMG. Және гелик өзгерді, қараңыздар. Гелик қазір Брабус болып кетті. Өте керемет, достар, геликтен солай. Да, BMW салонында айта кететін де ештеңе жоқ. Бұл жерде X5 деген BMW алынып тасталды. Ой, мына есігіне пәле кілтеп қала береді. Өзім кілтеп жүр екенмін ғой, айтпақшы. Есікті кілтеп жүрсеңіздер, достар, соғысқандарда есіктеріңіз ашылып кетпейді, сонысы рахат. Бұл жерде және машинадан түскенде өзі бензин қызып тұрмайды, бензин кетіп қалады деп уайымдамаңыздар. Өзі автоматты түрде өшеді. Және фары өзі автоматты түрде жанат. Машинге мінгенде сондай қылып істеп қойдық. Енді қазір біз неге баратын боламыз, достар? Ана спорт салон жақтарға барамыз. Сол жақта да машиналар қосылды. Авнаба өте керемет болды, достар. Бұйыртса енді жұмыс күтіп жүр барлығы. Енді бұйыртса 1-2 жұмыс тағы салатын боламыз. Қазір де 3 жұмыс бар, достар, біздер деген. Қандай жұмыстар бар? Мысалы айта кетсек, 3 жұмыстың арасында бензин тасу жұмысы, және такси жұмысы бар. Такси жұмысы өте керемет. Өз машинаңызбен жасасаңыздар байып кетуге болады, достар, такси жұмысын. Сосын тағы да бір пицца жұмысы бар. Ол пицца жұмысы аз береді, себебі ол права алу үшін. Егер келсеңіздер, вокзалдан шығасыздар ғой тіркелгенде, сол жерде пицца жұмысы бар, соны жасаңыздар, достар. Және келіңіздер, ойнаңыздар. Біз енді күнде осы матада ойнап жүрміз. Егер менімен ойнағыңыз келсе, достар, келіңіздер. Міне мына жерде такси жұмысы. Барлығы F11 картада жазулы. Пицца жұмысы, Toyota Lexus салоны, анау мынау дейді. Соның барлығы. Кеттік біз енді астыңғы Сан-Фьеро қаласына баратын боламыз, достар. Өте керемет. Мен лайктарыңызды басыңыздар, достар. Келіңіздер, ойнаңыздар. Біз екінші серверде, бірінші серверде де ойнай береміз, достар. Екі сервер. Егер және үйлер салынды, так, біздер Toyota және Lexus салонына келетін боламыз, достар. Міне келдік. Қазір ішіндегі машиналармен таныстырып өтем, достар. Қараңыздар, қазір бұл жерде де өте керемет машиналар бар, достар. Қазір қараңыздар. Есік ашық тұра берсінші осы. Бір жауып кетпеңізші. Так, есігін ашып кетті ме? Қараңыздар, қазір кіргенде. Так, міне Toyota Camry 40-тық және 55-тік. Бұлар өзгерген жоқ. Және Camry 70-тік салынды, достар. Келіңіздер, ойнаңыздар. Бұл Camry-ді алыңыздар. Крузак және Lexus 57. Бұл Lexus 57-ге 570-тікке, яғни тюнинг қабылдайды. Крузаққа тюнинг қабылдайтын еді, бірақ оны біз алып тастадық. Себебі осы тюнингсіз түрі әдемі сияқты, достар. Келіңіздер. Бұл Toyota Lexus салон, достар. Қараңыздар. Енді қазір мен машинама. Эй, ну жын ба, шайтан ба, мына есігін ашып кеттім мен деген. Бірақ ол жабық тұрады. Ол қалай? Так, открыт. Және мынаумен закрыт ете саламыз. Кеттік. Енді біздер қазір спорт салонға баратын боламыз. Соңғы салон ба? Бас салонға барған жоқпыз. Енді спорт салонға барамыз, достар. Кеттік. Спорт салон бұл осы теңіздің жағасында ода. Так, міне спорт салонына келдік. Автосалон, спорт. Міне. Так, бұл жерде машинаның есігін жауып кете берейікші, құрсыншы. Так, міне спорт салонда не өзгерді. Nissan GT-R болғанда тюнинг қабылдайды. Camaro өзгерген жоқ. Rolls-Royce орында. Aventador. Міне, достар, Lamborghini Urus деген машина салынды. Arus па, елі білмеймін. Солай, келіңіздер, қараңыздар, ойнаңыздар. McLaren және Bugatti Chiron, достар. Осындай спорттық салондарға осындай машиналар қосылды. Көптен бері ойнамай кеткендер, VTK онша емес болып кетті деңіз, деген басқа жаққа кетіп қалып жүргендер, ойнамай кеткендер, қараңыздар, келіңіздер, ойнап көріңіздер. Өте керемет авнабалар болды, достар. Енді бұйыртса бір жынды-жынды жұмыстар саламыз. Және біздерде, достар, развал салынды, яғни қазір мен сіздерге көрсететін боламын развалды.
Ол развал деген не? Бұл тек бір жаққа салып қойдық әдейі. Осы міне развал деген мына жерге не істейсіздер достар? Қазір мен деген тиын тауып алайын. Так, міне 7 миллион алдық. Енді 7 миллионды қазір біз кіреміз де бұл жерге келеміз достар. Міне майбақ өте керемет қараңыздаршы. Так, бұл жерде міне дискілер салынды айтпақшы. Жаңадан дискілер салынды және түсін өзгертуге болады барлығының. Мысалы міне майбаққа енді жараспайды. Онда да бір сіздер үшін қызық үшін жасап жіберейін. Міне мысалы мынау Мерседестің дискісі деп ойлайық. Мерседестің дискісі және заднийге де сондай қоятын боламыз. Переднийге қоямыз. Міне алдын енді радиусын өзгертуге болады. Міне үлкейтуге болады, кішірейтуге болады. Бұл сохран етіледі достар. Настройка в настройкасы бұрынғыдай гаражға барып вонымен шұқисыздар, оны білетін шығарсыздар. Міне мынау ширина деген жалпы айтатын развал деген бүйтіп бұратын достар. Қараңыздар, заднийге де кіреміз да бүйтіп екеуін бірдей бұрамыз. Міне өте керемет болады. Қараңыздар, және былай шығаратын және ішке қарай кіргізетін де бар. Міне өте әдемі болды. Развал тағы да кішкене бүйтіп бұруға болады, бүйтуге болады және радиусын кішірейтуге болады дегендей. Міне өстесіздер. Және светін таңдауға болады. Міне бұл жерде қара или ақ, көк түс, жасыл түс, машинаңызға қарай таңдайсыздар түсін. Бұл развалды тегін қылып қойдық. Бұрында да өткенде бір вак шыққан болатын развалды, сондықтан біз тегін қылып қойдық. Міне қараңыздар, осындай дискі міне оплатит және міне қараңыздар қалай болып шығатыны. Вау достар, смел лайктарың басыңдар. Міне өйстіп развал жасауға болады, өте керемет болады. Негізі аяғым кішкентай болып қалды да менің. Үлкейтсеңіздер барып тағы да үлкейте берсеңіздер болады. Міне кіресіздер тағы кішкентай болып қалса, енді тегін істей бересіздер. Міне радиусын кішкене үлкейтесіздер, бүйтіп міне вау, міне оплатит дейсіздер, 0 теңге. Оплатитті басасыздар, шығасыздар. Міне түф, шынды болып қалды. Енді бұл майбаққа жараспайды бұндай, тек сіздерге көрсетіп жатырмын достар. Енді қазір майбақты мен ойыннан шығып кетсем де, немесе кетіп қалып кетіріп машинды қайтадан шығарсам да, міне орнында тұрады достар. Қараңыздар, көрдіңіздер ғой, дөңгелек өте керемет. Өйсіп кішкене серверде қызықты болсын деп осындай заттар салып қойдық. Өте әдемі болып тұр және титанкілер өте керемет ауысты. Міне қараңыздар, осы сен дейді. Так, мен қазір жылтыратам, яғни қазір жылтырататын боламын машинаны, бірақ тонировкілерін алып тастайтын болады. Қазір эндовымды қосатын боламын достар. Міне қосылды, жылтырайтын. Міне достар, қараңыздар, менің жаңа айдап жүрген майбағым мынандай. Міне өте керемет, қараңыздар, жылтырап тұр ма. Түф, міне өте керемет па достар? Смел лайктарыңды басыңдар. Вау, өте әдемі. Міне достар, міне. Так, менде деген осындай тюнинг машиндар бар. Қазір өзімнің нелерімді көрсетейін. Так, F6-ымыз қайда? F6-мен бүйтіп қапталдағы заттарды алып тастайсыздар. Міне майбақ осындай болады. Так, менің жаңадан алған машиналарым. Міне Dodge деген, міне Demon деген, яғни вау. Смел лайктарыңды басыңдар достар. Бұлар жаман жүреді достар, өздеріңіз кіріп айдап көріңіздер. Тест драйв айдауға болады, онда салондарға бар, тест драйвті бассаңыздар айдап көруге болады достар, қалай жүретіні. Және настройка гаражға барып шықсаңыздар да болады. Подвеска ана, міне Lamborghini Urus деген, міне достар, мынандай Lamborghini Urus. Міне достар, вау, бұл поворотнигі де жанады, барлығы жанады достар. Қараңыздар, жынды ма жынды. Lamborghini-дің джип түрі достар мынау. Келіңіздер ойнап қараңыздар, өте керемет. Нөмірді қабар ал, жынды. Қараңыздар, Lamborghini Urus достар, Lamborghini Urus. Так, енді Lamborghini-ді көрсеттім жақыннан. Және біздің ваздарымыз нау. Так, вазы қалай болды? Вау, менің вазымды қараңыздар. Мына ваз онша емес менің. Қазір мына жигулилерімді қараңыздар сіздер, сынасыңдар. Я менің шоқамды қараңыздар, тюнингпен қалай болып тұрған. Түф, қараңыздар, смел лайктарың басында нөмірі бар ғой достар. Осыны прикол айтайын ба, шоқаның өзі 250 мыңға алдым. Қараңыздар, 250 мыңға алдым нөмірді деген. Мына нөмірді достар 18 миллионға алдым. Титанкі 900 мыңға шықты, екеуі развал барлығы 900 мыңға шықты. Қараңыздар, есептеп қараңыздар, сонда бұл деген почти 20 миллион айтуға болады бұл шоқаға. Номермен сататын болсақ, егер 20 миллионға сатуға болады. Қараңыздар, тюнинг бар еще, барлығы тюнингімен 20 миллионға тұрады. Қараңыздар, өте керемет шоқа болып па, жынды. Просто мына тонировкасы мен жаңа жылтыратып эндовы қосып тұрғасын, мына тонировкасын алып тастайтын жаман екен, а то тонировкасымен жынды болатын ол достар. Так, енді 21.07-ді көрсетейін сіздерге. Міне бұда да тонировка бар негізі, бірақ бұда тонировка эндовыдан көрсетпей тұр. Қараңыздар, титанкіні қараңыздар, қалай болып тұрған. Манағы мерседестегі титанкі жынды болып тұр ма?
Және бұл жерлерде міне тюнинг салынған, крылаларына фендер қойылған, қараңыздар. Жынды ұлт бір достар смело, мужиктер, еркектер, жігіттер смело айттарын басады, оны білем, қараңыздар, өте керемет достар. Өте керемет. Міне достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер ойнайым келем десеңіздер, келіңіздер достар, міне. Біздің Lamborghini достар. Өте керемет. Бұған да түйнек қабылдайды, бірақ мен оған түйнек қойған жоқпын достар. Өзім әдейі қойған жоқпын, пустой айтап жүрім. Lamborghini деген міне достар. Өйс міне осы біздің серверге келіңіздер. Төменде IP адрестер барлығы бар достар. Давайте достар. Аман сау болыңыздар. Смел лайк достар. Смел лайк. Және каналға тіркелеміз достар. Давайте.